Қайырлы күн, құрметті көрермендерім, Масем Гүлдер каналына қош келдіңіздер. Менің есімім Масем. Бүгінгі түсірілімдерде сіздерге өткен түсірілімдерде де болды, бірақ осыда сіздерге герань немесе пеларгония деп те аталады. Көбінесе барлығымыз енді қазақша айтқанда герань деп атаймыз ғой барлығымыз. Сол гераньнің мысалы қазіргі енді көктем кезі келе жатыр, бұйыртса бұрындары герань демек көп ұнатпайтынмын. Осы қазіргі кезден бастап өте терезенің алдында өте күшті гүлдеретінде, далаға да әдемі болып тұрады, мысалы отырсаңыз. Соны қалай жаңағыда тамырлатып көбейтуге болатынын көрсетемін. Үйлеріңізде кәдімгі герань гүлдер болса, өскен кезде міне мынандай қылып кесіп аласыз да, өткенгі түсірілімдерде сіздерге көрсеткен болатынмын. Қарасаңыздар, міне. Және де мен жаңа кесіп алдым. Сол қандай түс екенін шынымды айтсам біле алмай отырмын, себебі мен гүлдетпей қайта қиып отырғасын біле алмай отырмын. Және де міне одан бұрынғы міне тамырлатқаным бар. Міне қараңыздар, дәл сол тамырлары. Бұны яғни көріп тұрсаңыздар, міне отырғызу керек. Так, енді бұл үшін не істейміз? Бұны мысалы сіздерге айтайын, кәдімгі топыраққа міне мықты биік қылмаймыз, себебі тамыр барлығына барып үлгермейді, тамырлар үлгермейді. Және де суды өте көп құймаймыз, тек қана мынандай шашатынмен, қазір көрсетейін, мынандай шашатын арқылы шашып қана отырсамыз, себебі герань өзі суды өте көп ұнатпайды. Оған тек шамалы су болса болды, соған жетерлік. Егер шылқытып жаңағыдай көп қылып су құйсаңыз, ол же сразу жаңағыдай түбіне шіріп кетіп, жаңағыдай қурап өліп қалады. Менде ондай болады ішінде, басында міндетті түрде ондай болады. Және де жаңа айтқанда сіздерге карневин арқылы бұған салған болатынмын. Бір-екі жаңағыдай өліп қалғандар болды. Міне соны шетірген, енді жайлап ауыстыруым керек. Оны қалай білесіздер? Осылай одноразовый стаканда міне көріп тұрсаңыздар, тамырлар сыртына бәрі көрініп тұрады. Және де айта кететін жайт, күндіз жерде керек емес. Жылы жер болу керек, 25 градустан жоғары. Және міндетті түрде күнде қарап тұрмасаңыздар, күйіп қалып, бұл тамырлатып үлгере алмайды. Яғни біз сіздерге айтқандай, қызық қылып көрсетейін деп тұрмын. Енді осылай тамырлатқанда жақсы дейді. Мына кәдімгі сұлы, көріп тұрсаңыздар, сұлы. Бұл сұлыны мен, мысалы, герань бар ғой, сол гераньның ең астына саламын, және ең астына саламын. Бұл шығам дегенше жайлап уже витамин шыға бастайды. Сол витаминні гераньіміз алып, одан ары тамырлатуына жаңағыдай тездетуіміз үшін осылай істейін деп отырмын. Яғни кәдімгі әвес болсын, жаңағыда арпа болсын, немесе бидай болсын, ең аст жағына салып жіберсеңіздер болады. Міне қазір екеуін сөйтіп істейін деп отырмын. Петуния олай істемеймін, себебі гераньға көбірек витамин керек. Но петуния гүлі, ақ гүлді, оны да жайлап тамырлатайын деп жатырмын. Былтырғыларда өте мен петунияны өте көп өсіретінмін, себебі артығын жаңағыдай мектептерге болсын, жаңағыдай сондайларға беретін едім. Биыл оны екпеймін, себебі оның бәріне уақыт керек, күтім керек дегенде, ең басында күнде қарап отыру керек. Сол себепті осылай тек жаңа үйге алып келгеннен тамырлатып, осылай тек қана көбейтіп алып жатырмын, өзім ғана үшін. Ал былай барлық неге өйтіп істейін деп жатқан жоқпын. Бұйыртса сіздерге енді қалай петунияның жаңағыдай гранулда түрі бар, соны қалай егетінін сіздерге бұйыртса оны да түсіретін боламын. Егер тұқымы керек болып жатса, инстаграмға жазыңыздар. Қызыл тұқымы керек па, ақ тұқымы керек па, цинералия керек па, барлығы инстаграмда болады. Солай. Және сіздерге айта кететінім, мына гераньді қандай түскен білмеймін, бірақ где-то бір ақ или қызыл түс болу керек. Және де бұйыртса жаңағыдай роза түрлісі бар, соны алайын деп отырмын. Оны сіздерге көрсететін боламын. Міне топырақты жаңа астын сіздерге түсіремін деп кетіппін. Міне топырақ төгіп тастадым кейін қарай. Қазір міне қараңыздар, мына бидайды ең астына қарай саламыз. Бұл не үшін? Жаңа сол өсіп болғанда тамырлату үшін қажет. Міне ең аст жағына қарай кетіп қалды. Так. Міне қараңыздар. Енді қараңыздар, кішкене сулар жібереміз. Так, жарып қалатын сияқты. Кішкене кусоктар кетіп қалды, енді олар жібетін шығар. Содан кейін қазір қараңыздар, кәдімгі карневинді аламыз. Карневин дегеніміз, кешіріңіздер, мына қолым соткамен түсіріп қалса ыңғайсыз отыр, маған штатив болмағасын. Міне қараңыздар. Так, міне мынаны саламыз. Қолыма түсіп кетті, міне. Яғни бұл не үшін? Бұл тамырлату үшін қажет. Негізі біреуіне бір стаканға біреуіне болады, оны мен 10 жоқ болса, осылай екеуіне егіп жатырмын. Негізі біреуіне істесеңіздер, өте күшті тамырланады. Бір ыдысқа біреуіне ексеңіздер. Немесе біреу тамырланса, біреу тамырланбауы мүмкін. Сол себептен
барынша негізі 2 ыдысқа еккен жақсы. Міне көрдіңіздер ма? Бетіне ғана істеп қойдым. Болды. Бұдан артық қажет жоқ. Бетінде ғана тұр. Болды. Осылай тек қоямыз. Күнде жаңағыдай не істеп отырамыз. Суын қарап сөйтіп отырамыз. Ал мына навесен артық болып кетті. Керек емес. Шамалғана салсақ жақсы. Енді петуния негізі осылай көпжылдық ретінде өсіруге болады. Көбісі білсе, көбісі білмейді. Көбісі бір жаңа тезен алдында өте жаман болып тұрады. Гүлдеген кезде болмаса, бірақ былай өте жаман болып тұрады. Сол себептен көбісі не істейді, оны сайын тұрған сатып аламыз 100 теңгеге дейді. Солай да болады. 100 теңгеге жазда бір 100 теңге ме, 200 теңге ме, қанша теңге тұрады. Алып тек отырғыза қойсаңыздар да болады. Егер өздеріңіз ұнамаса, бір күшті кейбіреулер болады бір әдемі түстер, бір өзі ұнататын соларды қимайтын сол кезде осылай кіргізіп қойсаңыздар болады. Петунияда өте оңай осылай тек. Бірақ петунияны бір геранға қарағанда бұны бетін жау керек, себебі бұл құрап қалса болып қалады. Оған су көбірек керек чем жаңа геранға қарағанда. Салдым. Ақ түсті өте кәдімгі обычный герань. Герань кешіңіздер, петуния. Егер тұқымдары керек болса, менде бар. Егер андай әртүрлі түстілер болса, мысалы, арзан петунияның арзан тұқымдары да бар. Оларда бар, ішінде молырақ болады. WhatsApp немесе жаңа Instagram'a жазсаңыздар болады. Тапсырыста және де қызанақтар тапсырыстар қабылдап жатырмын әлде. 3000-нан жоғары болса, доставка бесплатно болады. Және де ішіне міндетті түрде 1000 теңгеден асқан өзінде, 1000 асқан өзінде ішіне сыйлық салынады. Сол себептен сіздер ешқайда да ұтылмайсыздар. Солай, және де дүкеніне қарағанда менің тұқымдарым өте арзан. Почти барлығы 100 теңгеден. Себебі дүкендерді қазір өздеріңіз білесіздер, 100 теңгеден жоғары, ең аз деген өзі 150 теңге. Оның ішінде 5 штук болады деген сияқты. Сол себептен барлық жерге жіберіп жатырмын. Тек маған нақты адрестеріңізді және индекстеріңізді жазып жіберсеңіздер болды. Және де төлемақы бойынша айтатыным, төлемақы бойынша Каспий Голд арқылы төлесеңіздер болады, немесе Народный банк арқылы, немесе Киви кошелек арқылы төлесеңіздер болады. Өздеріңізге қайсысы ыңғайлы, сол арқылы төлесеңіздер болады. Міндетті түрде тірек номерлеріңіз барлығы да жіберіледі. Солай, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Конкурсқа қатысуды ұмытпаңыздар. Конкурсында тағы бір несін айтып жіберген сіздерге талаптарын. Каналға міндетті түрде жазылу, қоңыраушаны басу. Өздеріңіз қалағандай лайк бассаңыздар болады. Және де комментарийға жаңағыдай барлық тілектеріңізді жазсаңыздар болады. Андай қысқа нұсқа сөздер көп менде қажет емес. Барлықтан тілектеріңіз жазыңыздар, сұрақтарыңыз жазыңыздар. Солай, сау болыңыздар.